әдебиеттік оқу сабағы. Балалар, бүгін біз әдебиеттен 8-ші бөлім болашаққа саяхат бөлімін бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы армандар орындалады. Сабағымыздың мақсаты өлеңді зерделеп оқисың, қателерді тауып түзетесің. Балалар, мына суреттерге қарайықшы. Өткен замандағы адамдар болашақ туралы нені армандауы мүмкін? Өткен күндерді қазіргі өмірмен салыстырып әңгімелеңдер. Балалар, бүгін біз Бүркіт Ысқақовтың «Қанатты қиял» атты өлеңімен танысамыз. Бүркіт Ысқақов 1924-1991 жылдары арасында өмір сүрген ақын. Қарағанды облысы Нұра ауданы Көкбөлдір ауылында дүниеге келген. Отан, сенің отаның, кім жүйрік, тағы басқа өлеңдері бар. Орыс ақындарының шығармаларын қазақ тіліне аударған. Өлеңдері орыс, өзбек, татар, тағы басқа тілдерге аударылған. Енді оқулығымыздың 47-ші бетін ашып, өлеңді түсініп оқиық. Қанатты қиял. Өлеңді дауыстап, мәнерлеп түсініп оқимыз. Тапсырма. Қарттың әңгімесінен ертедегі адамның жақсы өмір туралы қиялын тауып оқы. Ақын өлеңнің тақырыбын неліктен қанатты қиял деп атаған? Жақсы балалар, енді дәптермен жұмыс жасайық. Сәуірдің 30-ы сынып жұмысы, бүгінгі күндік тақырыбын жазып қоямыз. Қанатты қиял. Кестемен жұмыс жасаймыз. Мына тұжырымдар берілген, солардың я, жоқ деген белгімен белгілейміз. Баланың мамандық таңдауына не әсер етті? Астан дұрыс жауаптарын тауып жазамыз. Жарайсыңдар балалар. Бүгінгі сабаққа қатысып, өз көңіл күйлеріңді мынандай смайликтер арқылы жіберсеңдер болады.